Қазақстан президентінің жарлығымен енгізілген төтенше жағдай режимі кезінде полиция қызметкерлері күшейтілген режимде қызмет атқаруды жалғастыруда. Құжатқа сәйкес блокбекеттер арқылы өтетін көлік құралдарының жүріп тұруына бірқатар шектеулер қойылды. Атап айтсақ, жеке заттар мен құжаттарды тексеру кезінде көлік салоны мен жүктерді қадағалау жүзеге асырылады. Террористік шабуыл кезінде Шығыс Қазақстан облысы бойынша тонау фактілері тіркелген жоқ. Бірақ басқа дәрекеттер үшін әкімшілік жауапкершілікке тартылған азаматтар бар. Өңірде тәртіп орнату аясында ішкі істер органдарына 1100-ден астам адам жеткізілді. Сотқа дейінгі 8 тергеу әрекеттері басталды. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 380-ші бабының 3-ші бөлігі билік өкілдеріне қатысты зорлық-зомбылық қолдану 2 фактісі. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 272-ші бабының 2-ші бөлігі жаппай тәртіпсіздік 2 факт. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 255-ші бабы 4-ші бөлігі терроризм акті. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 200-ші бабы көлікті заңсыз айдап әкету. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 287-ші бабы қаруды заңсыз сақтау. 80 адам уақытша ұстау изоляторына қамалды. Заң бұзушылыққа келген оқиға зардабынан облыста 3 адам көз жұмды. Қазір ол бойынша қылмыстық іс қозғалып, тергеу жұмыстары жүргізілуде. Тәртіпсіздік барысында 92 полиция қызметкерлері мен Ұлттық Ұланның 19 әскери қызметшісі жарақат алды. Жаппай тәртіпсіздікке қатысқан адамдар тарапынан 100-ден астам адам жарақат алды. Өлгендердің саны 3. Құқық қорғау қызметкерлері халыққа сақтық шараларын әлі де сақтап, арандатушылыққа бой алдырмауды сұрайды. Қаладағы қандай да бір күдікті факті не болмаса тұлғаны байқасаңыз, жедел 102 нөміріне қоңырау шалыңыз. Гүлдан Айдар, Мақсат Нығметов, Алтай ақпарат.